уважаемые читатели, продолжаем обзор текущих публикаций в прессе на тему «Волонтерское движение Казахстана». Хотим познакомить вас с волонтерской деятельностью в нашей стране и за рубежом. Назарларыңызды «Егемен Казахстан» газет бетінде жарияланған «Волонтер көмегімен баспаналы болды» мақаласына аударғым келеді. Автор Темир Кусайын. Мақаладан Жарқамыс ауылында жалғыз басты қария Таңжарбай Жакиннің тозған үйде тұрып жатқанын білуге болады. Көмек көрсетуге барған жастардың Нұр Шапағат еріктілер тобы қарияның жағдайын көреді. Сұраса келген зейнеткердің үй кезегіне тіркелмегені белгілі болады. Жастар озара ақылдасып, қарияға үй алып беру туралы шешім қабылдайды. Оған ауыл халқы түгелімен белсенділік танытады. Сөйтіп, қарияға шағын үй сатып алады. Іс-шараға Байғанин аудандық филиалының төрағасы аудан әкімі Қайрат Отаров арнайы қатысты. Автор еріктілер жұмыстарының қазіргі кезде ерекше маңызды екендігіне назар аударды. Олардың жұмыстары жақсы жолға қойылған. Олар жалғыз басты қариялардың ауласын қардан аршып, үйін үшін ақтап, тазалу жұмыстар жүргізеді. Еріктілер 18-ден көп балалы отбасына көмек көрсеткен, сонымен қатар, қайырымдылық концерттер ұйымдастырып, науқас сәбилерді бар, екі отбасына қол ұшын созды. Алдағы уақытта еріктілерді көптеген ізгі істер мен бастамалары күтіп тұр. Интересная статья Нуара Калмыкова «Гуманитарная поддержка». Автор говорит об известном китайском бизнесмене Азии Джек Ма. Предприниматель направил в Казахстан груз гуманитарной помощи для борьбы с коронавирусом. 10 апреля в Алма-Ате приземлился самолет из китайского города Шицзячжуан, провинция Хэбэй, с грузом. Китайский бизнесмен передал Казахстану медицинские средства первостепенной важности. Это 500 тысяч масок, 5 тысяч защитных костюмов, 50 тысяч медицинских перчаток, а также бесконтактные термометры. Автор статьи приводит слова благодарности Касым-Жомарта Токаева за эту поддержку. «Я искренне благодарю Джека Ма, всемирно известного предпринимателя и хорошего друга нашего народа, за щедрую гуманитарную помощь стране. Он действительно показал, какое большое значение имеет солидарность в нынешних чрезвычайно сложных обстоятельствах. Мы все преодолеем этот вызов вместе», – сказал глава государства. Следующая статья Елены Ульянкиной с доставкой на дом. Автор повествует о работе курьеров в это сложное время. Отдел занятости и социальных программ Караганды заключает договор с поставщиками. Продукты привозят не только домой, но и доносят до квартиры малообеспеченных карагандинцев, потому что понимают, что людям будет довольно тяжело и неудобно забирать продуктовые наборы из супермаркетов. Курьерам стало сложнее работать, потому что они должны соблюдать меры безопасности, быть в масках и перчатках. Особенно тяжело дышать в маске, когда ты несешь на пятый этаж коробки с продуктами. Поблажек никому не делается. Курьер соблюдает все меры предосторожности. Ғалым Сулейменовтың олигархтар қолдау көрсетуде мақаласы да қызықты. Автор жуырда Forbes журналы Ресейдің ең ауқатты азаматтарының тізімін жарияланғанын жазады. Сол олигархтардың түгелге дерлі спорт саласына барынша қамқорлық көрсетуде. Мақаладан көптеген спорт саласындағы қайырымдылық жобаларына белсенді атсалысқан ауқатты және ықпалды бизнесмендердің тізімінің танысуға болады. Олардың ішінде Владимир Потанин, Владимир Лисин, Леонид Михельсон, Алексей Мардашов және Вагит Алекперовтар бар. Свой вклад в борьбу с пандемией внесли преподаватели начальной военной подготовки актюбинских школ в статье «Делай, как я»
Жени Сабайтулина рассказывается все денежное довольствие, начисленное за прохождение специальных сборов военнообязанных, они решили передать нуждающимся на благотворительность. На этом я заканчиваю свой видеообзор. До новых встреч через неделю.